Армысыздар, ұлттық арна тікелей эфирінде ақпарат, студияда Қаргөз Тұрмағанбет. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Ақмола, Ақтөбе, Қостанай және Солтүстік Қазақстан облыстарының әкімдерімен телефон арқылы сөйлесті. Аймақ әкімдері президентке өңірлердегі ахуал жайында табиғи апатпен күресу және су тасқынының зардаптарын жою жұмыстары жөнінде есеп берді. Өңір басшыларының айтуынша жалпы жағдай жіті бақылауда. Табиғи апатпен күресу үшін адам күші де техника да жеткілікті. Президенттің тапсырмасымен республикалық штабқа жетекшілік ететін премьер-министр Олжас Бектенов бастаған үкімет мүшелері су тасқынынан зардап шеккен аймақтарға жіберілген болатын. Азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету, олардың керек жарағын шешу бағытында ауқымды жұмыс атқарылып жатыр. Атырау облысы Жылыой ауданда қоғамдық қауіпсіздік бақылауда. Ол үшін тәртіп сақшылары күні-түні қызмет етуде. Сонымен қатар аймаққа жан-жақты гуманитарлық көмек жеткізіліп жатыр. Әріптесім Нұрсұлтан Нұрсейіт рет-ретімен баяндайды. Полиция департаментіндегілер ұрлық дерегі тіркелмегенін айтады. Қазір 225 полиция қызметкері және 125 ұлттық ұлан сарбазы қоғамдық қауіпсіздікті бақылауда. Кеше суға кеткен екі адамның мүрдесі табылған хабарлаған едік. Ал енді жоғалған екі адамды, яғни әкесі мен баласын іздеу жұмыстары жалғасып жатыр. Бұлардың басты міндеті қазіргі таңда мына су алған мөлтек аудандар мен ауылдарда қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Яғни ұрлыққа жол бермеу, тонауға жол бермеу. Екі ауысымда жұмыс атқарудамыз күндіз-түні. Қазіргі таңда ешқандай ұрлық фактісіне, ондай тонау фактілеріне жол берілген жоқ. Тасқын сумен бірнеше күннен бері күресіп жатқан жылыойлықтарға жан-жақтан қолдау көрсетілуде. Кеше көрсетіліп жатқан Маңғыстау облысынан Жылыой ауданына 40-қа жуық техника жіберіліп, қазір олар қауіпті деген аймақтарға бөлініп қызмет етіп жатыр. Су тасқыны қауіпті аймақтарға бүгіт салуға, сонымен қатар қала ішіндегі кейбір қауіпті микро ықшам аудандарына бөлінеді. Барлығы анықталып тұр, соған өзінің жауапты мамандармен бірге біз бөліп береміз. Бұйырса, сонымен қатар жұмыс күштерде қатыр, 100-ге жуық гуманитарлық көмек бар. Оны да мынадай бір мектепке, 6 мектепке белгілеп, сонда түсіретін боламыз. Жаға бекіту жұмыстары әлі де тоқтаған жоқ. Дегенмен су деңгейінің шамалы болса да төмендегені байқалады. Осындай қиын шақта қолдау көрсеткен өңірлерге жылыойлықтар алғысын білдіруде. Маңғыстау облысынан тек техника емес, азық-түлік пен киім-кешектер де жеткізіп жатыр. Нұрсұлтан Нұрсейіт, Өндірбек Жаңабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Құлсардан. Жайық жағасын бекіту жұмысына атсалысқан 92 жастағы атыраулық Орынша Тоқтыбаққызына президент алғыс айтты. Әжеге Ақордадан жеткен аманатты облыс әкімі Серік Шәпкеновтың өзі барып тапсырды. Қаптарды топырақпен толтырып, бөгет соғу жұмысына көмектескен кейуана Махамбет ауданы Бейбарыс ауылында тұрады. Өзі тыл еңбеккері. Орынша Тоқтыбаққызы тасқын қаупі төнгенде өз еңбек еткен мектеп ұжымына көмектесуге шешім қабылдағанын айтты. Ал батыс Қазақстан облысында Қаратөбе ауданының қатынасыз қалған Қарағамыс елді мекеніне тікұшақпен 2 тонна гуманитарлық көмек жеткізілді. Екі апта бұрын ауыл мен екі ортадағы көпірді су бұзып, көлік қатынасы үзілген еді. Құтқарушылар Қазавиа құтқару мекемесінің Ми-8 тікұшағымен облыстық кәсіпкерлер және индустриялық инновациялық даму басқармасы жолдаған азық-түлік керек жарақты тұрғындар қолына тапсырды. Қайтар жолда ауылдан 6 адам, оның ішінде 4 бала Орал қаласына эвакуацияланды. Бүгінде облыс бойынша әлі 10 елді мекен қатынасыз қалып отыр. Ол жақтарға тек тікұшақпен баруға болады. Тасқын салдарынан солтүстік Қазақстан облысында 3 ауылдың тұрғындары жарықсыз қалды. Өңірдегі әріптесім Эльмира Кәленова студиямен тікелей байланыста. Эльмира, қайырлы күн. Электр бағандары қалпына келтірілді ме? Эльмира? Қайырлы күн, Қарагөз, Шалақын аудандағы Жаңаталап, Кеңес және Жаңажол ауылдары әлі де жарықсыз отыр. Қатты мұз көшкіні электр бағандарын құлатқан. Аталған елді мекендер өзеніне жақын орналасқан. Өзен су арнасынан асып, бірнеше ауылдарға жақындап қалғандықтан тұрғындар алдын ала эвакуацияланды. Қазір мамандар құлаған бағандарды қалыпқа келтіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Сергеев қоймасындағы судың деңгейі кеше бұрын соңды болмаған межеге жетті. Ал бүгін бөгет үстінен ағып жатқан судың биіктігі 4 метрден асты, деді Қазгидромет мамандары. Қарагөз. Рахмет, Эльмира. Біз жалғастырайық. Қарағанды облысының құтқарушылары солтүстік Қазақстан облысына көмекке аттанды. Авариялық құтқару жұмыстарын жүргізу үшін төтенше жағдайлар қызметінің 70 шақты қызметкері, 11 техника, 6 су көлігі және 27 су сорғыш жұмылдырылды. Қарағанды облысы бойынша жағдай біршама тұрақталды, қауіптің беті сейіліп, су деңгейі төмендеуде. Аймақта су тасқынының қауіпті кезеңі артта қалды.
Қостанай облысында бүгін түнде Тобыл өзенінің деңгейі көтерілуі тоқтады. Бұған Қаратомар қоймасынан жіберілген судың көлемі секундына 3050 текше метрге дейін азайтылуы себеп. Бір тәулік бұрын бұл көрсеткіш секундына 3300 текше метрге жеткен еді. Соның салдарынан өзенге жақын орналасқан Рудный, Қостанай, Тобыл қалалары мен бірнеше ауылдың шеткі көшелерін су басты. Алайда судың көтерілуі тоқтағанымен деңгейі төмендеген жоқ. Сондықтан қауіп сейілді деуге ерте. Ал бұған дейін эвакуацияланған Қаратомардың жоғары жағындағы елді мекен тұрғындары үйлеріне қайта оралып жатыр. Ақтөбедегі екі ірі су қоймасынан қауіп сейілді. Мамандар су деңгейін әрі 2 сағат сайын өлшеп отыр. Дегенмен соңғы тәулікте Қарғалы су қоймасынан су жіберіліп саяжай аумақтарына су кірді. Ал бұған дейін тасқыннан баспаналарынан залал келген тұрғындардан қазірге дейін 300-ден астам өтініш түскен. 94 адам жалпы сомасы 28 миллион теңге көлемінде бір реттік төлем алды. Жалпы көмек 4 бағыт бойынша беріледі. Бірінші жылжымайтын мүлік, тұрмыстық техника мен жиһазға, екінші бір жолғы төлем, үшінші қоғамдық қорлардан бөлінетін қаржы және несиелік демалыс. Су тасқынынан зардап шеккендердің кредиттік төлемдері 3 айға шегерілді. Осы Ақтөбе облысында тасқынның зардабын жоюға көмекке барған қызылордалық құтқарушылар аймақтағы миссиясын аяқтап Қостанай облысына аттанды. Қызылорда облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері Әйтеке би ауданының Әйке ауылында тұрғындарды эвакуациялауға және құтқару жұмыстарына қатысқан еді. Соңғы ақпарат бойынша су тасқыны болған аймақтарда 75 мыңнан астам адам қауіпсіз жерге көшірілді. Олардың 18 мыңы бала. Елге жуығы мүмкіндігі шектеулі жандар. Бұл туралы төтенше жағдайларды жою департаментінің бастығы хабарлады. Қазір республика бойынша жедел штабтар тәулік бойы жұмыс атқарып жатыр. Құтқару жұмыстарына 17 мыңнан аса маман, 2 мыңдай бірлік техника жұмылдырылған. Елімізде «Таза Қазақстан» республикалық акциясы басталды. Экологиялық шара әр апта сайын белгілі бір тақыр баясында өтет. Мәселен, бірінші апта «Таза өлке» деп аталады. Тұрғындар қоғам белсенділері, ұйымдар мен кәсіпорындар өз үйлері мен ғимарат аумақтарында тазалық жүргізеді. Киелі мекен деп аталатын екінші апта тарихи мәдени ескерткіштер аумағын абаттандыру жұмыстарына арналады. Ал үшінші апта көшеттер отырғызылып, ағаштардың түбі әктеледі. Өнегелі ұрпақ дейтін төртінші аптада ардагерлер сарайы мен қарттар үйлерінің аумақтарын тазарту көзделген. Соңғы бесінші аптада өзен бұлақтардың арнасы қоқыстан тазартылады. Еліміздегі тасқынды алаяқтар өз мүддесіне пайдалана бастады. Қазір әлеуметтік желілерде су тасқынынан зардап шеккендерге еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі өтемақы төлейді деген ақпарат тарап жүр. Ведомство өкілдері бұл шындыққа жанаспайды дейді. Бұл хабарламада әлдегімдер төлемді алу үшін толығырақ батырмасын басуды немесе сілтемеге өтуді сұрайды. Алайда мұның артында алаяқтар тұр дейді мамандар. Сондықтан сақ болуды сұрайды. Өйткені тасқынға байланысты министрлік ешқандай төлем жүргізбейді. Көмек түріндегі бір реттік төлемді жергілікті әкімдіктер жасайды. Тиісінше хабарламада көрсетілген сілтеме азаматтардың жеке деректерін алу үшін алаяқтардың ойлап тапқан құйтырақ әрекеті болуы мүмкін. Мемлекеттік қолдау шаралары жайлы 14-14 нөміріне қоңырау шалып біле аласыздар. Қызылорда облысындағы Арал теңізінің құрғаған ұлтанына Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының қолдауымен 4,5 миллион көшет егілді. Ғаламдық экологиялық апат аймағына айналған Арал мәселесіне алғаш рет еліміздегі ірі кәсіпорын қаржы құйып отыр. Экожоба аясында 15 мың гектар аумаққа шөлге төзімді ағаш отырғызу жалғасуда. Кезінде әлемдегі ең ғажап теңіздің орны бүгінде сор басқан ұшы қиыр жоқ шөл дала. Ғалымдар аралдан көтерілген шаң-тозаң құрлық асып жатқан дәлелдеген. Ал оны тоқтатудың бірден бір жолы сексеуілегу. Сыр өңіріне арнайы келген Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының төрағасы Мағзұм Мырзағалиев, экология және табиғи ресурстар вице-министрі Нұркен Чарбиев және облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев экожоба аясында көшет отырғызды. Қазмұнайгаздың бүгін осы шараға қатысуы біз үшін, біздің компания үшін өте маңызды болып табылады. Неге десеңіздер, Қазмұнайгаз бірінші ұлттық компания, екінші мұнайгаз компаниясы болғанменен де осында әлеуметтік маңызы зор жобаларды іске асыру әрине үлкен үлес қосамыз. 2021 жылы ел президенті теңіздің құрғаған 1,1 миллион гектар аумағына сексеуіл егіп табиғатын қайта қалпына келтіруді міндеттеген болатын. Міне ұлттық компания мемлекет басшысының бастамасын іске асыруға атсалысып, ауқымды жұмыстарға қомақты қаржы бөліп отыр. Жалпы осы кезге дейін аралдың ұлтанына 540 мыңнан астам гектар жерге сексеуіл егілген. 24 жылға жоспар 275 мың гектар жерді игеріп болып тұр. 20 наурыздан ол жұмыстар басталды. Осы 7 сәуірде аяқталады деп жоспарланды.
65 мың гектарға жұмыстар жүргізілу жоспарланды. Эколог ғалымдар бір топ сексеуіл шамамен 4 тонна көшкін құмды тоқтатуға ықпал ететінін айтады. Әділбек Серігұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қызылорда облысынан. Дәл қазір сәттегі ақпараттар легі осындай болды. Амандықта жүздескенше.